Атырау облысының Құрманғазы ауданы Хиуаз Доспанов ауылында 14 жастағы бала суға батып кетті. Оқиға кешке болған. Бүгін таң ата сүңгуірлер жас өспірімнің денесін 4 метр тереңдіктен алып шықты. Кеше ғана қаланың іргесіндегі Құрманғазы ауылында бір үйдің қос бірдей баласы жайық өзеніне батып кеткенін айтқан едік. 7 жастағы ер баланың денесі судан шығарылды. 6-9 жастағы қыз баланы құтқарушылар әлі іздеп жатыр. Айта кетейік, соңғы бір айда өңірде 7 бала суға батып кетті. Арнайы мамандар барша ата-анаға балаларды қараусыз қалдырмауды және қауіпсіздігіне барынша назар аудару қажеттігін ескертеді.